Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Пиндуодуо сайтын жүктеуді және тіркеуді үйренетін боламыз. Ең алдымен Google сайтына кіреміз. Кірген соң жоғарғы жағына осылай «Пиндуодуо официальный сайт» деп жазып іздейтін боламыз. Төмендегі іздеу батырмасын басып іздейміз. Келесі бізде осындай бет ашылады. Осы жердегі мынау Пиндуодуо сайтының официальный сайты. Осы жерді басып кіреміз. Осы сайтқа кірген соң бізде тағы да осындай бет ашылып тұр. Осы жерден жоғарғы жағында өшіреміз былай. Мына «Жүктеу» деген батырма тұрады, осыны басамыз. Бізде басқан соң келесі осындай бет ашылып тұр. Осы жерде төменгі жағындағы сары батырма тұр, осы батырманы басамыз. Осы жерден «Скачать файл еще раз» дегенге «Да» деген батырманы басамыз. Бізде қазір жүктеліп жатыр. Жоғарғы жағында осылай көрініп тұратын болады жүктеліп жатқаны. «Подробно» дегенді бассаңыздар, көресіздер. Осы жерде толық жүктелгенін күтетін боламыз. Бізде осылай жүктеледі. Жүктелгеннен кейін осы файлдың үстінен бір рет басамыз. Басқан соң бізде «Установить приложение» деп шығады. Осы жерден «Установить» деген батырманы басамыз. Қазір бізде установка жүріп жатыр. Осылай шығатын болады. Енді «Открыть» батырмасын басамыз. Осы жерден бізде тағы да осылай бет ашылады. Мынау ережелері Пиндуодуо сайтының. Осы жермен толық танысып шықсаңыздар болады. Бұл жерде біз мына жердегі жасыл батырманы басамыз. Достар, енді біз осы жерден, осы бет ашылған кезде, мынау жасылдың астындағы тұрған осы батырманы басамыз. Басқан кезде бізде осындай бет ашылады. Енді осы жерден жоғарғы жағына өтеміз, мына жерден. Енді қазір сіздерге көрсетемін. Мына жерде бірінші +7 деп тұр ғой, бұны таңдамайсыздар. Төменгі жағындағы +7 деген батырманы таңдайсыздар. Бұл Қазақстан деген сөз, яғни Қазақстан номерлерімен тіркеледі. Енді осы жерге номер енгіземіз. Осы номерлеріңізді енгізесіздер. Бұл номер қолданыста жүрген номер болу керек, өйткені бұл номерге қазір код келеді. Енді төменгі жағындағы қызыл батырманы басамыз. Басқан соң қазір бізге код келеді, сол кодты енгізетін боламыз. Міне, осылай сіздер сәтті тіркелген боласыздар. Осылай Пиндуодуо сайтына тіркелдік. Мына жерде қазір, міне, төменгі жағында өтсеңіздер, жоғарғы жағында тіркелген номерлеріңіз жазылып тұрады. Енді осы жерден көріп іздей беретін боламыз. Менің видеом пайдалы болса, комментарий жазып, лайк басып отырыңыздар және арнама жазылуды ұмытпаңыздар.